командасының премьер-лигада қатарынан екінші жыл топ жаруымен елімізде футбол маусымы аяқталды. Елордалық клубқа сенбінің кешінде салтанат түрде тиесілі жүлдесі табыс етілді. Маусым қорытындысы бойынша команда сапындағы үздіктерді анықталып, жекелей сый-сияпатқа ие болды. Дмитрий Шомко тасқамал қорғаушы атанса, Роджер Каньяс үздік жартылай қорғаушы екенін дәлелдеді. Таңат Нөсербаев шабуылшылар арасында көзге түсті. Ал маусымның ең үздік ойыншысы болып Фокси Кетевуама танылды. Клуб басшылығы Орталық Африка Республикасының футболшысына су жаңа жеңіл көліктің кілтін ұстатты. Алайда Фокси де атымтай жомарттық танытып, темір тұлпарының команданың еншісіне қалдырды. Енді Астана Чемпиондар Лигасындағы ойындарын жалғастырады. Сәрсенбінің кешінде Астана Аренаға Португалияның Бенфикасы келеді.